билет сатып алдық 5 фунтқа. Қазір мынау әдемі де көрдем. Карусельге мінеміз. Біз карусельдің ішіндеміз. Мынау теңселеді ғой. Өстіп шығады өлең қорқынышты болайын депті. Қорқасың ба? Жел тұрсам, білесің ба қалай? Қой қайдағы желді айтпа. Біз неге мінді? Давай маған жабысып алайық қалай. Не? Екі рет па не? Мен түсем. 5 паундты төледік, 5 паундты шығардық бүкіл қорқынышпен. Oh, lovely. After a few weeks it will dry out and go back to the powder, then you can reuse it again. Feel me, feel me. Қар. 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 Ертең дедлайн деген адамның түрі осы. Сізге жазып қойған нәрселерің дұрыс болмай қалып, оның бәрін қайтадан жөндеп, оны жазып, түзетіп, бәлен сағатыңды соған арнап, білмеймін, осы эссені жазу процесі мені шыдамдылыққа үйретіп жатқан сияқты. Біздің кітапханада осындай шырша бар екен. Осыған мына жердегі өзіңнің тілегіңді жазып, немесе өзіңнің ұсынысыңды жазып, мына шыршаға ілу керек. Мен осы жерге өзімнің тілегімді жазып іліп кеткенмін. Мысалға, мына біреуін оқысақ, микротолқынды пешпен шайник қоятын жер орнатсаңыздар деп жазыпты. Мына бір тілекте құлаққаппен музыка тыңдап отырғанда оның дауысын қатты қоймаңыздар деп студенттерге жазыпты. You pulled out in last next week as well. Because I'm doing it now, because obviously. Well, Josh is doing it, so I'll try and get Josh to pull his finger out. But then I said to committee of everyone to do it for. Well, I don't know. Or no. Right. Yeah. Got it. Wait a minute. So, where do you usually find your fulfillment from? Great question. It's a really hard question. I had to think about this a lot.
So for me, it's something I struggle with a lot over the years, just like feeling happy, like feeling fulfilled.